Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздерді өз каналымда көргеніме қуаныштымын. Менімен бірге ағылшын оқып, қызықты оқиғалармен танысып, білім іздеуден, үйренуден жалықпаңыздар демекпін. Сонымен, бүгін сіздерге үш кішкентай шошқа ертегісін оқып бермекпін. Бұл elementary деңгейіне арналған. Сонымен бастаймыз. The Three Little Pigs. There was once a mother pig who had three little pigs. Баяғы өткен заманда шошқа болған екен, оның үш кішкентай торайы болған екен. When they were old enough to leave home, she sent them into the world to seek their fortune. Олар әжептәуір өсіп қалған кезде, анасы оларды өз бақыттарыңды іздеңдер деп үйден шығарып салады. The first pig met a man who was carrying a bundle of straw and he said to him. Бірінші шошқа жол жөнекей бумаға болған сабан көтеріп бара жатқан адамды кездестіреді. Please, may I have some of your straw to build a house? Өтінемін, мен өзіме үй соғып алайын деп едім. Сізден біршама сабан алсам бола ма? The man gave him some straw and the little pig built a nice little straw house. Адам оған сабан береді де, шошқа өзіне әдемі кішкентай сабаннан соғылған үй жасап алады. Soon the wolf came up to the house. Көп кешікпей қасқыр да келеді. He knocked at the door and said, Little pig, let me come in. Ол есікті қағып, кішкентай шошқа, мені үйіңе кіргізші, дейді. The little pig answered, No, by there, on my chinny chin chin. Ұстап тұрып саған сөз берейін, мен сені үйге кіргізбеймін. Then I'll huff and you'll blow your house in. Онда мен үрлеймін, сөйтіп сенің үйіңді ұшырып жіберемін. So he huffed and he blew the house in and ate up the little pig. Сөйтіп ол үрлейді келіп, сөйтіп үйді ұшырып жібереді де, кішкентай шошқаны жеп қояды. The second little pig met a man who was carrying a bundle of furs and he said to him. Екінші шошқа өзінің жолында шыбықтар бумасын көтеріп бара жатқан адамды жолықтырады да одан сұрайды. Please, may I have some of your furs to build a house? Кешіріңіз, сізден біршама шыбықтар алсам бола ма? Үй соғып алайын деп едім. The man gave him some furs and the little pig built a nice little house. Адам оған шыбықтарды берді де, кішкентай шошқа өзіне әдемі үй соғып алды. Soon the wolf came up to the house. He knocked at the door and said. Көп кешікпей қасқыр да келіп жетті, есікті тоқылдатып тұрып айтты. Little pig, let me come in. Кішкентай шошқа, мені кіргізші. The little pig answered, No, by there on my chinny chin chin. Жоқ, ұстап тұрып саған сөз беремін, деді. Then I'll huff and I'll puff and I'll blow your house in. Онда мен ар үрлеймін, бер үрлеймін, сөйтіп сенің үйіңді ұшырып жіберемін. So he huffed and puffed and in the end he blew the house in and ate up the little pig. Ар үрлейді, бер үрлейді. Әйтеуір соңында үйді ұшырып жіберіп, кішкентай шошқаны жеп қояды. The third little pig met a man who was carrying a lot of bricks and he said to him. Ал үшінші шошқа өзінің жолында кірпіш көтеріп бара жатқан адамды кездестіреді, оған айтады. Please, may I have some of your bricks to build a house? Кешіріңіз, сізден үй соғып алуға кіріп жатсам бола ма? The man gave him some bricks and the little pig built a nice little house. Адам оған кірпішін береді, сөйтіп ол өзіне әдемі кішкентай үй соғып алады. Soon the wolf came up to the house. He knocked at the door and said. Қасқыр да келіп жетті, ол есікті қағып тұрып айтты. Little pig, let me in.
Кішкентай шошқа менікі кіші дейді. The little pig answered. Ол жауап береді. No, by the hair on my chin. Жоқ, ұстап тұрып саған сөз беремін. Then I'll huff and I'll puff and I'll bow your house in. Онда мен ар үрлейм, бер үрлейм, сөйтемін да сенің үйіңді шұр ішіне кіремін. So he huffed and puffed and he huffed and puffed, but he could not blow the house down because it was made of bricks. Ол ар үрлейді, бер үрлейді, бірақ үйді ұшырып жібере алмайды, себебі ол кірпіштен соғылған еді. He had to think of some other way to get in the little pig, so he said. Ол үйге кіріп шошқаны ұстаудың басқа да жолдарын қарастыра бастайды. So he said, Little pig, I know where there is a nice field of turnips. Бір жерде шалқан өсетін кең алқапты білемін. Where? Asked the little pig. Қайда? Деп сұрады кішкентай шошқа. In Mrs. Smith's field. Бұл мистер Смистің алқабы. At 6 tomorrow morning, I'll call for you, and we'll go together and get some turnips for dinner. Таңғы сағат 6-да сені шақырамын, және екеуміз бірге шығып, шалқандарды түскі асқа жинап келетін боламыз. But the little pig got up at 5 o'clock and got the turnips before the wolf came. Бірақ кішкентай шошқа 6-да емес, 5-те тұрып, шалқанды қасқыр келместен бұрын жинап алып келді. And when the wolf called at 6 and asked, Are you ready? The little pig said, I've already been to the field and I already have a pot of turnips on the fire. Мен қасқыр келіп, мен ол алқапта болдым, және ыдыс толы шалқанды отқа қойып қойдым. I'm cooking them for dinner. Мен оны түскі асыма дайындап жатырмын. The wolf was very angry, but he still wanted to get the little pig, and he said, қасқыр ашуға булықты. Бірақ ол әлі де кішкентай шошқаны қолына түсіргісі келді де айтты. Little pig, I know where there is a nice apple tree with the ripe apples on it. Кішкентай шошқа, мен жақын арада алма бағын білемін. Ол жерде піскен алмалар бар. Where? Asked the little pig. Қай жерде? Деп сұрады кішкентай шошқа. Down at Mary Garden. I'll call for you at 5 o'clock tomorrow morning and we'll go and get some apples. Mary Gardenның төменгі жағында. Мен саған сағат 5-те таңертең келейін. Екеуміз бірге барып алма жинайық. But the little pig got up at 4 o'clock and went to Mary Garden. Бірақ кішкентай пиг сағат 4-те тұрып сол жерге Мери бақшасына барды. He hoped to be back with the apples before the wolf came. Ол қасқыр келгенше қайтып оралуға ниеттенді. But he was still up in the tree when he saw the wolf was coming. Бірақ қасқыр келген кезде ол ағаштың басында еді. The little pig was very frightened. Кішкентай шошқа қатты қорқып кетті. Little pig, so you are there before me. Are the apples nice? Said the wolf. Кішкентай шошқа, сен менен бұрын келіп алыпсың ғой. Алмалар қандай екен? Жақсы ма? Деді қасқыр. Yes, very nice. Иә, тамаша. Answered the little pig. Деп жауап берді кішкентай шошқа. I'll throw you one to taste. And he threw an apple as far away as he could. Мен саған біреусінің дәмін татуға берейін, деді де бір алманы алып, шамасы келгенше қатты лақтырды. While the wolf was hurrying to pick it up, the little pig jumped down out of the tree and ran home. Қасқыр тез тосып алам дегенше, шошқа ағаштан секіріп түсіп, үйіне қарай жүгіріп кетті. The next day the wolf called again and said to the little pig. Келесі күні қасқыр оны қайта шақырды да оған айтты. Little pig, there is a fair at Shanklin this afternoon. Do you want to go? We can go together. Кішкентай шошқа, Шанклинда түстен кейін жәрмеңке болайын деп жатыр. Барғың келеді ме? Бірге барайық. Oh, yes, said the little pig. What time will we be ready? Иә, деді кішкентай шошқа.
Қай уақытқа дайын болайын? At 3, answered the wolf. 3-ке, деді қасқыр. So the little pig went off early, as before, and bought a buttered churn at the fair. Кішкентай шошқа ол жерге ертерек келді, жәрмеңкеден май шайқағыш сатып алды. As he was on his way home, he saw the wolf on the road. Үйіне қайтып бара жатқан жолда қасқырды кездестірді. He didn't know what to do, so he got inside the churn. Ол не істерін білмей қалды да, май шайқағыштың ішіне кіріп кетті. Then the churn began to turn over, and it rolled down the hill with the little pig inside it. Май шайқағыш ішінде кішкентай шошқасы бар, төбешіктерінен төмен қарай сырғи жөнелді. This frightened the wolf so much that he didn't go to the fair, but ran home. Қасқырдың зәресі кеткені сонша, ол жәрмеңкеге бармай, үйіне қарай қашып кетті. Then he went to the little pig's house and said. Сосын ол кішкентай шошқаның үйіне келді да айтты. Oh, little pig, I got such a fright as I was going to the fair. Ой, кішкентай шошқа, жәрмеңкеге бара жатқан жолда мен қатты қорықтым. A great round thing rolled down the hill past me. Үлкен гүрілдеген айналған нәрсе төбешікпен төмен қарай маған қарай жылжып келді. The little pig said, Ha ha, I frightened you then. Кішкентай шошқа айтты. Ха, мен ғой оны сені қорқытқан. I went to the fair and bought a buttered churn. Мен жәрмеңкеге барып, май шайқағыш сатып алдым. Then I saw you, I got into it and rolled down the hill. Сені көре салып, мен сол оның ішіне кіріп кеттім да, төбешіктен төмен қарай сырғыта жөнелдім. Now the wolf was very angry indeed. Қасқыр енді шын ашуланды. He decided to climb down the chimney and eat up the little pig. Ол мұржамен төмен түсіп, кішкентай шошқаны жеуді ойлады. When the little pig heard a noise on the roof, he put his biggest pot on the fire to boil and took the lid off just as the wolf was coming down. Шатырдан сықырлаған дауысты естіген кішкентай шошқа ең үлкен кастрөлін отқа қайнатып қойды да, қақпағын ашып, қасқырдың оған түсуін күтті. The wolf fell in and the little pig boiled him. Қасқыр ішіне түсіп кетті де, кішкентай шошқа оны қайнатып жіберді. The little pig lived happily ever afterwards in his safe little house of bricks. Кішкентай шошқа өзінің тастан жасалған үйінде сау саламатта бақытты ғұмыр кешіпті. Сонымен ертегі аяқталды. Ертегінің айтқысы келген ойын түсінген болсаңыздар, комментарияға жазып қалдырып кетіңіздер. Қоштаспаймын, келесі видеода көріскенше деймін.